үндістанда алғаш рет суасты метросы пайдалануға берілді ол өзеннің астынан өтіп калькутта мен хора қалаларын жалғайды қашықтығы шамамен 17 шақырым 6 станциясы бар жартысы жер астында орналасқан су астымен жүруге бар болғаны 45 секунд кетеді ал су үстінде метро бұл қашықтықта 20 минутта еңсереді оның құрылыс жұмыстары 15 жылға созылған